Сарай News. Сәлем достар! Қалайсыздар? Біз сіздермен қауышқанымызға өте қуаныштымыз. Дұрыс айтасыз. Мен де көрермендерімізді өте қатты сағынып қалдым. Ал ендеше көп созбай бағдарламамызды бастайық. Бүгінгі шығарылымда көретіндеріңіз Оқушылар сарайының жаңалықтары, қызық деректер мен ерекше фильмді талдаймыз. Жұлдызды қонақайдарын ұмытып кеткен жоқсыздар ма? Керімсал, бұл біздің көрермендеріміздің ең сүйікті айдар деп ойлаймын. Әрине, асыға күтеді. Кеттік ендеше. Сарай News жаңалықтары. Ақбике, саған жұмбақ жасырайын ба? Қандай? Көп моншақ үй үстінде қойдым шашып, қарасам толып жатыр көзін ашып. Үйіме сәулеленіп түссе жарық, кетеді әлгі моншақ бәрі қашып. Моншақ? Жарық? Иә, жауабы? Бұл неге қатысты жұмбақ? Құпия әлемге толы жұмбақ десе де болады. Аспан әлемі ме? Иә, соның ішінде. Таптым. Жұлдыз? Иә, дұрыс. Мен де онда саған жұмбақ жасырам. Аспанда ұшып жүрген 7 торғай барады бір-біріне қосыла алмай. Жеті қарақшы. Я, тез туып қойдың ғой? Ақбике, кез келген жұмбақ жазсаң да тауып аламын. Өткен сені асқан ақылда анам жоқ қой? Иә. Жарайды енді. Ақбике, аспан әлем демекші, біз көрермендерімізге обсерваторияның қызықтарын да айтып жалықпайтын сияқтымыз. Соны айтсаңшы, қызықты тәжірибелер болып тұрады. Оқушылар коронада деп аталатын телескоптың көмегіне күні ерекше суретке түсіріпті. Ойлашы. Иә, бұл телескоп күннің біз біле бермейтін құпияларын ашады. Мысалы, корональды тесік аймақтарын анықтауға болады. Корональды тесік деген не? Бұл күннің атмосферасына орналасқан суықты аймағы десек те болады. Онда күн желі жоғары жылдамдықпен ғарышқа ұшады. Толық түсіндім деп айта алмаймын әрине. Маған да телескоппен көріп, мұғалім тыңдау керек сияқты. Иә, Ақбике, ғылым оңай деп кім айтты? Ол үшін көп ізденіс керек. Дұрыс айтасыз, Керімсал. Оқушылар телескоптың көмегіне суретті бағдарлама арқылы өңдетті. Иә, бұл астрономияны тереңірек түсінуге көмектеседі. Керемет. Ендеше ғарыш тақырыбынан алыстамайық. Магистр мектебінің оқушылар сарайымыздың планетарий техномарафонға қатысыпты. Соған экскурсия өтіпті. Балалар планетарий мен көрме залдарын көріп қайтты және өз білімдерін арттырды. Дұрыс айтасың. Мысалы, астрономия, химия, биология, физика сынды ең қызықты әлемнің есігін ашты. Айтпақшы, Керімсал, білесің бе? Бізге келген қонақтар кейбірлері бізбен жасы бар екен, және бізден кіші бар екен. Керемет. Демек, ғылымға ерте жастан қызыққан балалар екен. Дәл солай. Достар, сарайымыздың есігі үнемі ашық. Кез келген бөлім бойынша ақпарат ала аласыздар. Келіңіздер, күтеміз. Ақбике, қазір экология үшін барлығы алаңдап жүр. Сен өскенде табиғатқа қандай пайдаң тигізер едің? Мен ең алдымен таза ауаның қамын ойлар едім. Өйткені анам айтқан, ағаш көп болса, ауа да таза болады. Сондықтан мен көп сая бақ салам және ағаштар отырғызам. Керемет ой, біздің сарайымыздың жас инженерлері өздерінің жобасын табиғатты қорғауға арнаған екен. Я, олар старт инновация конференциясында ағынды суды тазалауға көмектесетін смарт сүзгі жүйесін таныстырыпты. Ойлаңдаршы. Я, нағыз генийлер дер едім. Жарайсыңдар. Ақбике, бұл Мұқағали Мақатаев атамыздың туылғанына неше жыл болмақ? Мұқағали атамызға 94 жыл. 1931 жылы 9 ақпанда дүниеге келген. Дұрыс. Мұқағали тек ақын емес, аудармашы да болғанын білесің ғой? Я, ол әлемнің ең әйгілі ақындар мен жазушылардың шығармаларын қазақша сөйлетті. Демек, Мұқағали Мақатаев тек қана қазақтың емес, барлық әлем әдебиетінің жанашыры болыпты. Ал жақында оқушылар сарайымыздың Сардар жас өспірімдер театры Мұқағали Мақатаевтың Қош махаббат пьесасын қойды. Жас актерлар ақынның шығармашылығын терең сезініп, көрермендерге жақсы эмоция сыйлай білді. Әрі қойылымды көруге Мұқағали Мақатаевтың ұлы Жұлдыз Мұқағалиұлы мен
келіні Бақытгүл Айдарова келіп, өнерпаздарымызға өз баталарын беріп кетті. Ақынның өмірі түрлі оқиғаға толы болған. Ал өлеңдері қазақ әдебиетінде өшпес мұра болып қалды. Сенмен толық келсем Ақбике. Ал осымен біз жаңалықтарды аяқтаймыз. Ал ендеше достар, бізде қызық деректер айдары. Бүгінгі тақырып ерекше жекпе-жек өнер жайлы. Айкидо туралы естіп көрдіңдер ме? Бұл тек спорт емес, нағыз өмірлік философия. Оның негізін қалаушы Орхей Уасиба. Ол жекпе-жек түрлерін біріктіріп, күш қолданбай қарсыласты бейтараптандыруға негізделген жүйе жасап шығарды. Айкидоның ең қызықты тұсы мұнда агрессияға агрессиямен жауап бермейді. Керісінше қарсыластың өз күшін өзіне қарсы қолданады. Сондай-ақ айкидо жаттығулары арнайы қарулармен де жүргізіледі. Мысалы, боукен, ағаш қылыш немесе дзё, ұзын таяқ. Ендеше менде сұрақ, айкидо спортында ең бастысы не? Күш пе, әлде ақыл ма? Жауаптарыңызда жазып кетіңіздер. Досым, егер өз күшіңізді ақылмен қолданамын десеңіз, бізге келіңіз. Жұлдызды қонақ Айдара. Друзья, добро пожаловать в рубрику «Звездный гость». Сегодня у нас в гостях невероятно талантливые музыканты, лауреаты Гран-при республиканского конкурса «Алем Стар». Участницы оркестра Дареца. Давайте поприветствуем их. Аделия, Ева, Амелия, Вероника. Мы поздравляем вас с этим большим достижением. Какое чувство было, когда вас объявили победителями? мы стали сильно визжать. Очень сильно радовались. Мы вообще очень не верили, сильно потому что это реально мы выиграли. Мы кричали так, что нас было слышно даже за кулис. Это первая наша награда с оркестром, и я ей очень горжусь, мы все очень гордимся этой наградой, она наша общая. Сколько времени у вас ушло на подготовку? Было ли сложно? На подготовку у нас ушло полгода. С сентября начали готовиться. Именно произведения, которые мы играли на конкурсе, мы учились с сентября. И, да, конечно, сложности всегда. Да. Мы их Как бы хорошо обходим, да. Мы вместе их все преодолели, Да. эти сложности. Сложность просто в том, чтобы чувствовать друг друга, это все-таки командная работа, играть в ансамбле. Чтобы все полностью сыграть, произведение, именно чтобы оно хорошо звучало. Сложно Главное слышать. сделать так, чтобы от нашей музыки у людей побежали мурашки по коже. Молодцы, девочки. А какие вы произведения исполняли? на конкурсе мы исполняли саундтрек из телесериала «Великолепный век». И так у нас большой репертуар произведений. Да. Но, к сожалению, по хронометражу не вышло. Я вообще очень хотела сильно исполнить «Храброе сердце». Это саундтрек из фильма. Мне оно так нравится. Ансамбль — это всегда командная работа. Легко ли вам работать вместе или бывают споры? В ансамбле мы уже как бы одна большая семья. И споров у нас почти там нет никаких. Главное — хорошее отношение к друг другу. За этот год мы очень сплотились и планируем дальше становиться еще ближе друг к другу. Да, у нас хороший коллектив, очень дружный. Все, обнимемся, вот видите, мы большая семья. А какие конкурсы вас ждут впереди? Мы поедем в Ташкент. Это будет международный конкурс. Там приедут люди с разных городов и стран. Конкурс — это, конечно, в первую очередь развитие. Там. Мы просто хотим, чтобы через конкурсы люди узнавали, кто мы такие, потому что мы единственный детский эстрадно-симфонический оркестр, который играет саундтреки в Казахстане. Мы самые классные. Самые крутые! А сколько вам лет? Мен 11 жастамын. Как думаете? Я не знаю. Ну, примерно. Может, 16? Жалко. 17? 18? 19? А, 15? Жалко, мне надо только 14? контактный. Я. Похоже на 18 лет. Ева. 9. 9, да? А, мен де 9-дамын. Вероника. Мне 15 лет. У каждого исполнителя своя история.
А когда и как ваш начался путь? Ну, я вообще с детства люблю музыку, и я в детстве, когда бабушка с дедушкой перелистывали каналы на телевизоре, когда они перелистывали канал с симфонической музыкой, я просила их остановить и очень внимательно слушала, да, очень внимательно слушала, и вообще я с детства думала, что я буду дирижером. Я вообще маленькая была, когда инструмент себе выбирала. Когда только начала ходить, мне было 6 лет вроде бы. И когда настало время выбирать себе уже настоящий профильный инструмент, я выбрала себе саксофон, потому что мне просто там висели разные картинки, и из всех картинок мне показалось, что саксофон самый красивый. А еще первый свой экзамен на саксофоне я сдавала в 7 лет. И я была настолько маленькая, что мне приходилось саксофон на стул ставить, и я вот так играла на стуле. А я не знаю, я не помню или не знаю. Когда мне было 4 года, мой старший брат Ансар ходил в джазовую музыкальную школу. И тогда, однажды, когда у него был концерт, я с родителями пошла послушать, и я там услышала скрипку. Они так красиво сыграли, что я влюбилась в скрипку. И поэтому попросила родителей отдать меня в джазовую музыкальную школу. Джаз, классические музыки такие разные. Что для вас значит из каждых жанров? Джаз — это импровизация. Классика немного сложнее. А мне классика больше по душе. Я потому что всю жизнь почти в классике. Джаз — это такой, он более свободный, там можно как бы импровизировать, что-то свое играть, а классика, она такая более сложная, строгая. Ну, я, конечно, всю жизнь проучилась в классической музыке, в классической школе, вот, но джаз меня тоже очень сильно интересует. Да. А Ева? Ну, я не знаю, только 2 класс. Но я думаю, что классика это более сложнее, чем джаз. Вероника. Мне Она нравится, говорила. когда все расставлено по полочкам, можно так сказать. Мне просто нравится, когда, где не нужно путаться, поэтому классика мне больше по душе. Как вы справляетесь с волнением перед выходом на сцену? Я считаю, главное волнение со страхом не путать. Потому что волнение — это так просто. Тебе не все равно Да, на это дело. А страх — это уже все, это мандраж. Там уже все, не выйти с него потом. Ну, я вообще не волнуюсь перед концертами. Если будет волнение, то я начинаю со всеми... Да, только на 5 минут, и если долгое волнение, то я начинаю со всеми разговаривать. Мы поддерживаем друг друга и с хорошими мыслями выходим на сцену. Да. У нас цель сыграть и выступить хорошо, показать, кто мы такие, рассказать всему Казахстану и миру, что вот мы, оркестр такой существует. Вот. Чем отличается игра в ансамбле от сольного выступления? Если играть в ансамбле, то если ошибешься, тогда можно за кем-то спрятаться и сделать вид, что это твой сосед ошибился. Вам оказывается кайф, просто можно на другого свалить. Только тихо, руководителям нашим не говорите. Сольное выступление — это скорее как бы больше ответственность, потому что и вот когда ты выступаешь один, весь взор и концентрация идет на тебе, а когда ты выступаешь в ансамбле или в оркестре, то вы выступаете всем коллективом, но в ансамбле или оркестре, конечно, тут больше многозадачность, потому что нужно концентрироваться на себе, на других, на коллективе и на дирижере, конечно же. Чувствовать друг друга. А я думаю, что легче в ансамбле сыграть. Потому что, Ну, не знаю. как Ева сказала, можно за кем-то спрятаться реально. А если в сольном неправильно сыграешь, все. А как вы познакомились? Она моя сестра. Ну, Старшая. наш оркестр образовал Андрей Геннадьевич, и вот он нас всех собрал с разных, получается, мест, мы вообще друг друга не знали, и он просто нас собрал, как бы, он вообще, вот со мной лично, он не был связан, я занималась фортепиано у его жены, Лилии Рашидовны, и потом один раз мы познакомились с ним на первом фестивале Дворца школьников Бастау,
И там я выступала со своей учительницей в Ever Jazz. Вот именно там мы первый раз увиделись, да. И после этого он меня заметил, мы начали как-то общаться, и потом он меня взял в оркестр. Музыка – это огромный труд. А как у вас получается совмещать занятия с учебой, да? Вообще, на все свое время, так и говорится. Вообще, когда вот в музыкальную школу идешь, это обязательно нужно понимать, что это тоже школа, это тоже очень важный предмет. И не один, потому что там и сольфеджио, музыкальная литература, специальность дополнительная и так далее. Просто здесь самое главное, тут нужно уметь распределять время, расставлять приоритеты, потому что иногда бывает такое, что ты иногда не успеваешь что-то сделать, и тебе приходится выбирать между школой и музыкалкой. Так что вот как-то приходится выбирать приоритет. Нужно уметь составлять расписание, и тогда все будет хорошо. Главное это тайм-менеджмент. Что такое тайм-менеджмент? Тайм-менеджмент — это когда мы распределяем время. Там, например, если кто-то с утра учится, то с утра школа, а после обеда музыкальная школа. Какие у вас планы на будущее? Хотите продолжать профессиональную музыкальную карьеру? Да, я думаю, да. Ну, конечно, вот лично у меня есть 2 года на раздумья, и, скорее всего, да, конечно, я поступлю, потому что, это очень интересная музыка, это, конечно, прекрасная вещь. Я тоже буду собираться. Я уже собираюсь поступать по музыке. У меня уже есть свое портфолио, где у меня разные награды в сфере своего саксофона. Я даже в прошлом году я стала лауреаткой 1-й степени по республике в Дельфийских играх. Это почти то же самое, что Олимпийские игры, только в сфере искусства. Я немного могу огорчить, потому что я в будущем себя не вижу как музыканта. Я больше по спорту. Недавно меня взяли в школу Олимпийского резерва по стрельбе. Я планирую стать в будущем олимпийской чемпионкой. А я не знаю еще пока. Я думаю, мне еще об этом рано думать. Я детством наслаждаюсь. Отлично, классно. Нам не терпится услышать вашу игру. Можете, пожалуйста, сыграть там что-то на инструментах? Дорогие зрители, давайте еще раз поаплодируем нашим гостям. Спасибо вам за интересную беседу. Мы желаем вам новых побед, вдохновения и ярких выступлений. Ну а на сегодня это все. До новых встреч, друзья. Оставайтесь с нами.